Бірінші сұрақ, графикте жерден жоғарыға лақтырылған дене биіктігінің өзгерісі берілген. Тігінен биіктік мәні, көлденеңнен уақыттың мәні берілген. Лақтырылған соң 4-ші секундтағы дене биіктігін анықтаңыз. 4-ші секундта дененің биіктігі 40 метр болады. Жауабы Б. Екінші сұрақ, 4 орындыққа 4 адамды отырғызу тәсілдерінің санын табыңыз. Бірінші орындыққа 4 адам отыру мүмкін. 4 вариантымыз бар. Екінші орынға 1 адам отырған соң 3 адам қалады. 3 адам отыру мүмкін. 3 вариант бар. Үшінші орынға 2 адам отыру мүмкін. 4-ші орынға 1 адам отыру мүмкін. Бұл 4 факториал болады. Ол тең болады. Көбейтсек 24. Е жауап. Үшінші сұрақ, теледидардың 15%-ға арзандатқалғаннан кейінгі бағасы 127.500 теңге болды. Теледидардың арзандатылғанға дейінгі бағасын табыңыз. 15%-ға арзандатылған болса, онда басында 100 болды. 15%-ға арзандатылған соң 85%. 85% ол 127.500. Ал бізге 100% табу керек. 100% ол x. X тең 100 көбейтілген 127.500 бөлінген 85. X тең болады 1275 пен 85-ке қысқарса 15, онда X тең болады 15 4 нөлмен 150 мың теңге болады. Жауабы Б. 4-ші сұрақ, бірден 100-ге дейінгі 100-ді қосалған натурал сандар жазылған 100 карточка бар. Кездейсоқ бір карточканы алғанда ондағы санның 5-ке есері болу шығуының ықтималдығы қандай екенін анықтаңыз. 5-ке бөлінетін сандар 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Және барлығы 5-ке бөлінетін 20 сан бар. Ал түгел сан, бірден 100-ге дейін сандар 100, 20-ға қысқарса 5-тен 1. Е жауап. 5-ші сұрақ. Себетте 5 алма, 6 апельсин, 8 алмұрт бар. Кездейсоқ таңдалған бір жемістің алма болып шығуының ықтималдылығы қандай екенін анықтаңыз. 5 алмалардың саны 5-еу, ал бүкіл жемістердің саны 19. Онда алма болып шығуының ықтималдылығы 19-дан 5. Б. 6-шы сұрақ, ұлдардың біреуін санамағанда ұлдар мен қыздардың сандары бірдей. Қыздардың біреуін санамағанда ұлдар қыздардан 2 есеге артық. Ұлдардың біреуін санамағанда бірді азайтсақ, онда қыздардың санымен бірдей. Ал қыздардан бірді азайтсақ, ұлдар қыздардан 2 есеге артық болады. Қыздардан біреуін азайтып 2-ге көбейтсек, онда ұлдардың саны шығады. Енді бұл теңдеулер жүйесі болды. Қанның орнына O минус 1-ді қойсақ. O минус 1, минус 1, тең O. Жақшанасақ 2 O азайтылған. Минус 2, 4, 2 көбейтсек 4, тең O. O-ды сол жаққа өткізсек O. 4, минус 4, 10 жаққа өткізсек 4. Сонда ұлдардың саны 4-еу. Ал қыздардың саны, бірінші теңдеуде O-дың орнына 4-ті қойсақ, қыздардың саны 3 болады. Ұлдардың санын сұраған Б жауап 4-еу. 7-ші сұрақ, егер метеориттің салмағы 150 кг болса, метеориттің құрамындағы кобальттің салмағын дөңгелек диаграмма бойынша анықтаңыз. Кобальттің салмағы 2%-ті құрайды, онда 150-дің 2%-ті табу үшін 150-ді 2-ге көбейтеміз, 100-ге бөлеміз. 2-ге көбейтсек 300, 100-ге бөлсек 3 кг кобальт бар.
Сегізінші сұрақ, артық фигураны табыңыз. Бірінші фигураны қарайтын болсақ, 5 бұрыш, ішінде 4 бұрыш бар. Екінші фигураны қарайтын болсақ, 7 бұрыш, ішінде 6 бұрыш бар. Үшінші фигурада 6 бұрыш, ішінде 5 бұрыш бар. Төртінші фигурада 7 бұрыш, ішінде 5 бұрыш бар. Бесінші фигурада 4 бұрыш, ішінде 3 бұрыш бар. Енді айырмашылықтарын қарайтын болсақ, төртінші фигурада екеуінің айырмасы 2, қалғандарында 1-1. Онда төртінші фигура өзгеше болады. Б. Тоғызыншы сұрақ, егер сыныпта 25 оқушы болса, олардың неше оқушы пианино үйірмесіне қатысатынын табыңыз. 25 оқушы пианиноға 20% қатысады. Онда 25-ті 20-ға көбейтеміз, 100-ге бөлеміз. 20 мен 25-ті көбейтсек 500, 500-ді 100-ге бөлсек 5, сонда 5 оқушы пианиноға қатысады. Оныншы сұрақ, үй мен мектептің арасы 350 метр. Ағасының адамы інісінің адамынан 20 сантиметр артық болғандықтан ол үйден мектепке дейін інісінен 200 адам кем аттайды. Інісі мектепке дейін неше адам аттайтынын анықтаңыз. Ағасы інісі. Інісінің адамы X болса, ағасынікі інісінікінен 20 сантиметр артық дейді. Оны метрге айналдырсақ 0.12, онда X плюс 0.12 болады. Ағасының бір адымы x плюс 0.12 адым метр. Ал қадамдар саны інісінен 200 кем дейді. Інісі y қадам жасайтын болса, ағасы y минус 200 қадам жасайды. Ал екеуін көбейткен қадамдың ұзындығы мен қадамдың санын көбейткенде жүрген жол шығады. Ол үйден мектепке дейінгі жол 350 метр. Інісі де дәл сол жол жүреді 350 метр. Бұл теңдеулер жүйесі болады. Теңдеулер жүйесі бірінші теңдеу ашатын болсақ, x, y азайтылған 200x қосылған 0.12y азайтылған 40 тең 350. Екінші теңдеуде x пен y тең 350-ге x, y 350-ді қойсақ, 350 азайтылған 200x қосылған 0.12y азайтылған 40 тең 350. Оң жақтағы 350 мен сол жақтағы 350 бір-бірімен қысқарады. Екінші теңдеуде y-ті 350 бөлінген x-пен өрнектеп алсақ, соңындағы теңдеуге y-тің орнына 350 бөлінген x-ті қоямыз. Минус 200x қосылған 0.12 y-тің орнына 350 бөлінген x азайтылған 40 тең 0. Енді ортақ бөлім x болады. Минус 200x квадрат қосылған 70 азайтылған 40x тең 0. Оңға қысқартатын болсақ, бір нөлден азайтатын болсақ, 20x квадрат азайтылған 4x плюс 7 тең 0. Дискриминант b квадрат 16 азайтылған 4 көбейтілген минус 20 көбейтілген 7. 16 қосылған 560, 576 болады. X1 тең 4 қосылған дыбырасты 576 болды, 24 бөлінген минус 40, 28 бөлінген минус 40, минус 0.7. Минус 0.7 деген ұзындық болмайды, сол үшін бұл жауапты алмаймыз. Екіншісін қарайық. 4 азайтылған 24 бөлінген 40 минус 40. Минус 20 бөлінген минус 40 ол 0.05 болады. Сонда інісінің адамының ұзындығы 0.05 метр. Ал інісінің қадам санын табу үшін y тең 350 бөлінген 0.05. 350 0.05-ге
бөлсек, алымында бөлімді 2 көбейтсек, сонда 700 болады. 700 қадам жасаған. Інісі 700 қадам жасаған. Жауабы Е. Он бірінші сұрақ. 12, 24, 30, 60, 66 сұрақ. 137, 276. Сан тізбегіндегі сұрақ белгісін орнына қай сан сәйкес келетінін анықтаңыз. Он екі мен. Он екіні екі көбейтсек, 24. 24-ке 6-ны қоссақ, 30. 30-ды екі көбейтсек, 60. 66-ға қоссақ, 66. 66-ны 2 көбейтсек 132, 132 алдыны қоссақ 138, 138 2 көбейтсек 276, сонда сұрақ белгісінің орнына 132 сәйкес келеді. 12-ші сұрақ, периметр 74 дециметр, ауданы 3 метр квадрат болатын тік төрт бұрыш тәріздес еденнің ұзындығы мен енін анықтаңыз. Тік төрт бұрыштың ұзындығын А, енін Б деп алсақ, 2 көбейтілген А плюс Б, ол тең 74 дециметр. Ал метрге айналдыратын болсақ, 7,14 метр. Не үшін метрге айналдырдық? Өйткені ауданы метр квадратпен берілген, сол үшін бірлік бірдей болу үшін метрге айналдырып алдық. Сонда А плюс Б тең болады. 7,14 2 бөлсек 3,17. Ал ауданның формуласы А көбейтілген Б тең 3-ке. Теңдеулер жүйесі болады. Енді бұл жерде бұны өрнек дейтін болсақ, Б тең 3,17 азайтылған А теңдеу. Екінші теңдеуді орнына қоятын болсақ, А көбейтілген 3,17 азайтылған А тең 3-ке. 3,17 А азайтылған А квадрат азайтылған 3 тең 0. Минус А квадрат плюс 3,17 А азайтылған 3 тең 0. Дискриминант тең Б квадрат 3,17 квадрат азайтылған 4, көбейтілген минус 1, көбейтілген минус 3, ол тең болады. 3,17 квадраты 13,169, азайтылған 4 пен 3 көбейтсек 12, тең 1,169. Енді x1-ді табу үшін минус 3,17 қосылған 1 асты 1,169, ол 1,13-ке тең бөлінген минус 2. Минус 2,14 бөлінген 2. Минус 2, 1,12 болады. Екінші жауап минус 3,17 азайтылған 1,13 бөлінген минус 2. Минус 5 бөлінген минус 2. Ол 2,5. 2,5 метр. Ені 1,12 метр болып. Ал дециметрге айналдырған кезде оңға көбейтсек 25 дециметр және 12 дециметр. Жауабы С. Он төртінші сұрақ, графикте жұмысшының 14 күнде жасаған тетіктерінің саны көрсетілген. Жұмысшы неше күн 160-тан артық тетік жасаған анықтаңыз. 160-ты белгілі болсақ, 160-тан асырған 1, 2, 3, 4, 5, 6,
жеті күнде 160-тан асырған. Даже оп. Он бесінші сұрақ. Көлемі 27 метр куб болатын ағаш текшенің сыртын сары түске бояды да, оның көлемі 1 метр куб текше мұздарға бөліп қойды. Сонда тек бір жағы ғана сары түстіме текшелердің көлемдерін қосындысы қанша болатын дауыңыз. Текше сұрақ болсақ. Текшені үшке бөлгенде әр қабырғасын үшке бөліп шыққанда боялғанда ең ұштарындағы ең төбелерінде орналасқан текшелер үш жағы боялады. Ал қырларына іргелес орналасқан текшелер, орталарында тұрған текшелер екі жағы боялады. Ал тек ортасында тұрған текшелердің ғана бір жағы боялады. Сонда ортасында тұрған текшелерден алдында біреу, артында біреу, екі шетінде бір-бірден, және үсті мен астында бір-бірден. Сонда алты текше бір жағы ғана боялады. Олардың көлемдерін қосып шықсақ 6 метр куб болады. Да жауап. 16-шы сұрақ. Суреттегі дұрыс үш бұрыштың арқа бұрғасы теңдей үш бөлікке бөлінген. Берілген үш бұрыштың боялған бөлігінің ауданын үш бұрыштың боялмаған бөлігінің ауданына қатынасы. Бір үш бұрыштың ауданы x болса, барлығының тең болады. X, X. Өйткен тең бөлікке бөлінген. Ал боялған бөлігі 3x, бөлінген боялмаған бөлігі 6x. Екі қысқарса 2-ден 1 болады. 1 бөлінген 2. 17-ші сұрақ. Туристік компанияның офисінде 3 азамат жұмыс істейді. Әрқайсысы тек өз елінің тілінде ғана сөйлейді. Яғни не неміс, не орыс, не ағылшынша ғана сөйлейді. Сол компанияға жұмысқа келген Мұрат осы офистің бір қызметкерімен кездесіп қалды. Оның ағылшынша сөйлеу ықтималдылығын табыңыз. Ағылшынша сөйлейтін бір адам бар, ал барлық жұмысшылардың саны 3. Сонда жауап 3-тен 1 болады. Да жауап. 18-ші сұрақ. Жаңа логикалық амал осы заңдылықпен есептеледі. 5 пен 2 және 34 есептеңіз. 5 пен 2-ні есептейтін болсақ, тең болады. 2 көбейтілген 5-тің квадрат азайтылған 2-нің квадрат азайтылған 5 плюс 2. 2 көбейтілген 25 азайтылған 4, 21 азайтылған 7, 42 азайтылған. 42 азайтылған 7, 35 болады. Енді 35 пен 34 есептейік. 35, 34, 2, 35-тің квадрат азайтылған, 34-тің квадрат азайтылған, 35 плюс 34, тең болады. 2, квадраттардың айырмасы формуласымен жіктейтін болса, 35 азайтылған 34, 35 қосылған 34 азайтылған, екінші жақсы 69-ға тең, сонда ол тең болады. 2 көбейтілген азайтқанда 1-ге тең, көбейтілген көбейтсек, қоссақ 69-ға тең, азайтылған 69 тағы бар. Сонда тең болады. 2 көбейтілген 69, 138. 138 азайтылған 69. Ол 69-ға тең. Жауабы Б, 69. 19-ші сұрақ. Тік төрт бұрыш пішінді бассейннің маңайына серуендеп жүруге суретте көрсетілгендей етіп жол салынды. Осы жолдың ауданын табыңыз. Ол үшін
Үлкен тік төрт бұрыштың ауданынан бассейннің ауданын азайтамыз. Сонда жолдың ауданы шығады. 65 көбейтілген 30. Үлкен төрт бұрыштың ауданы азайтылған 18 көбейтілген 40 тең болады. 65-ті 30-ға көбейтсек 1950 азайтылған 720. 1230 метр квадрат. Сол жауап. Соңғы 20-ші сұрақ. Қабырғаларының ұзындықтары әртүрлі және жайсандары болып келетін тік бұрышты параллелепипедтің көлемі 30-ға тең. Ал толық бетінің ауданы π-ға тең. Көлемі 27-ге тең кубтың толық бетінің ауданы q-ға тең. А және б бағандарын салыстырыңыз. Тік бұрышты параллелепипедтің көлемін табу үшін ұзындығын енін биіктігін көбейткенде шығады. Ол 30-ға тең. Ал 30-ды жай көбейткіштерге жіктейтін болсақ, 2 көбейтілген 3 көбейтілген 5, сонда параллелепипедтің ауданы қабырғалар 2, 3, 5 болады. Ал толық бетінің ауданын табу үшін толық бетінің ауданын п-мен белгілеп, п тең 2 қабырғаларын 2 келіп қосып көбейтіп шығамыз. 2 көбейтілген 3 қосылған 2 көбейтілген 5 қосылған 3 көбейтілген 5 ол тең болады. 2 6 қосылған 10 қосылған 15 25 31 2 көбейтсек 62. П тең 62. Келесі Q-ді есептейтін болсақ, көлемі 27-ге тең куб. Ол А куб. А куб тең 27 болса, онда А тең 3-ке. 1 қыры, кубтың 1 қыры 3-ке тең болады. Ал кубтың толық бетінің ауданы формуласы 6А квадрат. Аның оны 3-ті қойатын болсақ, 6 көбейтілген 9, 54. Сонда Q тең 54, P тең 62. Екеуін салыстырғанда, A бағаны үлкен B бағанынан. A үлкен B-дан. Сол жауап.